қосып жүрген Нұрлыбек Бесенбаев. Қолөнер шебері домбыра жасаудың ғана емес, тартудың да кәсіби маманы. Бүгінде оның қолынан шыққан ұлттық аспапқа еліміздің түкпір-түкпірінен тапсырыс түседі. Тіпті көршілес Астрахан облысынан да іздеп келетіндер бар. Айына 100-ден астам домбыра иесіне жол тартады. Мектеп оқушыларынан бастап, сахна майталмандарының көңілінен шығып жүр. Мектепке берген апайына, апаймен ақылдасып отырып, қай жерден алған ыңғайлы десе, апай жіберген нелерден алса, мастерлерден, сонда ол баланы істемейді. Сосын бала кішкене өз 1-2 жыл тартып үйренгеннен кейін, жаңағы домбырадан шығаратын дүкенге алып келіп, баласының өзінің көңіліне қай домбыра ұнайды, қай домбыра ыңғайлы, сол домбыраны алғызған жақсы болады. Нұрлыбек Бесенбаевқа бекзат өнер әкесінен дарыған. Қазір көп балалы жан, ата мұрасын 9 жастағы ұлы Нұр Төренің үйренуіне мұрындық болып жүр. Төртінші сынып оқушысының бет алысы да көз қуантады. Осы жерде ойылар кесіледі. Біздер ойыларды қолдан кеспейміз, осы жерден кесеміз. Осы жерде ойылар кесіледі. Біздер ойылыларды қолдан кеспейміз, осы жерден кесеміз. Өскен кезде әкем сияқты шебер боламын. Ұлттық аспап әзірлейтін шеберхана толық автоматтандырылған, яғни қол күшінен көрі заманауи техникаға басымдық берілген. Сапалы домбыра әзірлеу жолында шеберханада 5 адам жұмыс істейді. Жігерлі қолөнер шебері алдағы уақытта кәсібін кеңейткісі де келеді. Жастардың қос ішекке деген қызығушылығы орасан екенін айтады. Оған мемлекет тарапынан қолдау көрсетілген даму бала бағдарламасының да үлесі зор. Қазір жоба аясында оқушылар домбыраны тегін шертіп үйренуде. Сұраныстың болуы ұлттық аспап өндірісін жаңа белеске көтеруге үлкен күш көрінеді. Нұргүл Сағындық қызы, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.